Атырау облысында жол қауіпсіздігі акциясы басталды. Шара аясында жол полициясы қызметкерлері жол көлік оқиғасынан зардап шеккендер үшін 20 литр қан тапсырады. Бүгін 50-ден астам тәртіп сақшысы қан тапсырды. Айта кетейін, аймақта жыл басынан бері 266 жол апаты тіркелген. Салдарынан 55 адам қаза болып, 286 адам түрлі жарақат алған. Бұл дейтін біздің емдеу сауықтыру мекемелеріне үлкен көмек болып есептелінеді. Сондықтан мына бүгінгі жергілікті жол полициясы қызметкерлеріне, басшыларына осындай мынау жол қауіпсіздік апталығын өткізіп жатқан іс-шараларына өте табыс тілеп, біз үлкен рахметімізді, ризашылығымызды білдіреміз. Жүргізушілерге айтатынымыз, қазіргі мына ауа райына байланысты қысқы кезінде өздерінің автокөліктеріне қысқы тегерсіктерін шалып жол қауіпсіздігін сақтауын сұраймыз.